Қымбатты көрермендер, сүттің пайдасын білесіз бе? Ол сүйек пен тісті қатайтатын кальцийдің негізгі көзі. Бұлшық етті өсіретін ақуызға бай. Жылы сүт ішсеңіз, ұйқыны жақсартады. Жүйке жүйесін тыныштандырады, миға қуат береді. Әдемілікке де пайдасы зор, теріні, шашты, тырнақты күшейтеді. Ескерту: сүтті бәріне бірдей іше беруге болмайды. Ағзаңызға ауыр тисе, дәрігермен кеңесіңіз. Сүт адам ағзасына ең пайдалы тағамдардың бірі. Оның құрамында денсаулыққа қажетті дәрумендер мен минералдар мол. Кальций көзі сүйек пен тісті қатайтады, остеопороздың алдын алады. Алты ақуызға бай, бұлшық еттің өсуіне, ағзаның қалпына келуіне көмектеседі. Миға пайдалы құрамындағы дәрумендері жүйке жүйесін тыныштандырады. Ұйқыны жақсартады. Жылы сүт ішу ұйқы гормоны мелатониннің бөлінуін арттырады. Жүрекке пайдалы калий қан қысымын реттейді. Әдемілікке әсері: теріні ылғалдандырады, шаш пен тырнақтың беріктігін арттырады. Аш қарынға сүт ішу денсаулыққа өте пайдалы әдет. Себебі таңертең ағза жаңа қуат қабылдауға дайын болады. Аш қарынға сүт ішудің пайдасы: асқазанды тыныштандырады, қышқылды азайтып, ішкі қабырғасын қорғайды. Күні бойы күш-қуат береді. Ақуыз бен дәрумендер энергияны ұзақ сақтайды. Миға пайдалы көңіл-күйді жақсартады, ойлау қабілетін арттырады. Жақсы ұйқы сыйлайды, жүйке жүйесін тыныштандырады. Жүрек пен қан қысымын реттейді. Құрамындағы калий мен кальций жүрекке пайдалы. Бірақ егер асқазан ішек жолыңызда қиындық болса, немесе лактозаға төзімсіздік байқалса, аш қарынға сүт ішпеген жөн. Мұндай жағдайда міндетті түрде дәрігермен кеңескен дұрыс.